алматыда жедел жәрдем қызметкерлеріне тағы да шабуыл жасалды кезекті шақыртудан қайтып келе жатқан ақ жолда тоқтатып әйеліне көмек көрсетуін сұраған азамат науқасты қарау кезінде дәргермен мен соққыға жыққан Тұрғының не себепті мұндай әрекетке барған әзірге белгісіз ал қызметте жүріп жарақат алған дәрігерлер қазір амбулаториялық ем қабылдап жатыр өмірлеріне еш қауіп жоқ дейді қалалық денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлері ал заңсыз әрекетке жол берген адамға қатысты іс тергеуге алынған қазіргі таңда ә, медициналық тексеруден кейін екі қызметкеріміз яғни дәрігеріміз бен фельдшеріміз қазіргі таңда амбулаторияда ем қабылдауда жағдайы қанағаттанарлық 18 жағдай тіркелді яғни біздің 18 қызметкеріміз дене жарақатын алды бүгінгі таңға дейін ә, бұл жағдай жылдан жылға қайталануда